Алматылықтар мен қала қонақтары жылдың басты спорт мерекесіне дайындалуда. Орталық Азиядағы ең ауқымды жарыс Алматы марафон биыл 1 қазанда өтеді. Толығырақ Бауыржан Жақсымбеттің репортажында. Жыл сайын Нью-Йорк, Берлин, Лондон, Токио және басқа ірі мегаполистерде әйгілі марафондар өтіп, оған бүкіл әлемнен спортшылар қатысады. Ал Орталық Азиядағы ең ірі марафон дәстүрлі түрде Алматыда бас серіктесі Каспий Кизеттің қолдауымен өтеді. Жыл сайын Алматы марафонға 10-нан астам елдің желаяқтары қатысады. Көпшілігі тіпті Қазақстанға осы үшін арнайы келеді. Алматы марафон ең көп адам қатысатын бұқаралық шара және қаланың визиттік картасы іспетті. Бұл адамдардың бәрін осы спорт шараға жинау өте бір жақсы, бауырмашылықты арттырады деген ойдамын. Және де бұл денсаулыққа өте пайдалы, өте зор болғандықтан бұл барша халыққа, Алматы тұрғындарына, барша қазақ еліне өте пайдалы деп ойлаймын. Өте керемет. Бұл жердегі атмосфераны сезіну деген ол кез келген адам көру керек деп ойлаймын. Керемет сезім. Әр адам бұны сезініп көру керек деп ойлаймын. Каспий Кизет 7 жыл қатарынан салауатты өмір салтын ұстанатын қазақстандықтарды қолдайтын осы бір кең ауқымды спорт шарасының бас серіктесі болды. Келеді. Марафон бұл баршаға арналған мереке. Оған денсаулығында ерекшеліктері бар адамдар, ауыр сырқатпен күресіп жүрген балалар да қатысады. Ал қала тұрғындарының көпшілігі отбасымен келеді. Олардың арасында жастарды шаңғаптырып, айналасына энергия сыйлайтын қарттар да бар. Марафонға қатысу жарналары қайырымдылыққа жұмсалады. Марафон басталған уақыттан бері балаларды сауықтыру мен спортты қолдауға қатысты 25 ірі жоба жүзеге асырылды. Биылда қаражат тағы бірнеше нысанның құрылысына бағытталады. Дүниежүзінде марафондар қалалардың басты көшелерінде өтеді. Өйткені бұл жай ғана спорттық шара емес, үлкен қалалық мереке. Және бұл мақсатта барлық жерде көлік қозғалысы бірнеше сағатқа тоқтатылады. Алматыда қалыс қалмай, жексенбі 1 қазан күні таңғы сағат 7-ден бастап бірнеше көшеде көлік қозғалысы тоқтатылады. Бұл күні марафон бағыты бойынша маршруттарыңызды алдын ала жоспарлаған дұрыс. Алматы марафон 1 қазан күні республика алаңында таңғы 7-де басталады. Жүгірмесеңіз де қатысушыларды қолдап, қуат пен жақсы көңіл күй сыйлауға келіңіз. Бауыржан Жақсымбет, Информбюро.